Сыныбыммен шаттанам мен әрдайым, жаңа білік табамын әр күн сайын. Қапиза Әбдіғұлов мектептенмін, жетекші Байғонысова Гүлманат мен боламын. Таныстырсам, 9 Б сыныбым бар, тәрбиемен беретін ілімім бар. 4 жыл бойы жалғасқан жетекшілік, қиындықпен алмасқан қызығым бар. Сыныбымның 19 жұлдызы бар, озаты да екпінді ұл-қызы бар. Болашаққа, ертеңгі дүниеге кірпіш болып орнына нық қаланар. Сыныбыммен әр сәтім қымбат маған, шәкірттерге ізгілік жол арнаған. Өр намысты, ақ көңіл, адал жүрек, асылдардан жалғасқан тек нәр алған. Тапқыр қиял, жаңалыққа ойғашық, жетістігі сыныбымның мол нәсіп. Әр оқушым бөлек әлем мен үшін, тәлімі зор, шабыт алсам ойласып. Дарынды да, еңбекқор да молшылық, алға қойған биік мақсат нар сынып, олимпиада байқаулардан жүлдегер жарып шығып, бәйге алған да бұл сынып. Өзін өзі басқаратын саналы, бір ұжым бар қалыптасқан даналы, бір жеңнен қол, бір жағадан бас болып, сыныбымның жанып келеді ажары. 4-ші жыл жетекші болып келемін, жаңартылған білімнің бар мазмұнын, жеті модель жаңалыққа сенемін. Ата-аналар сыныптан зор үмітте, жасыратын сырлары жоқ ұстаздан, мектеппенен байланыс та бірлікте.